Бастап паратығарна жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына арналған жыл сайынғы жолдауын бүгін жариялайды. Аңдатпа Ақорданың ресми сайтында жарияланды. Жолдау еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуының өзекті мәселелеріне және қазақстандықтардың әл-ауқатын одан әрі арттыру міндеттеріне арналады. Хабар 24 арнасы шараны тікелей эфирде таратады. Басталуы Астана уақыты бойынша сағат 11:00-де. Арнай экономикалық аймақтардың тағдыры қалай болады? Дәл қазір елімізде мұндай аумақтың 11-і құрылған. Оларға жалпы құны 317 миллиард теңге бөлінген. Бірақ мамандар қайтарымыз аз дегенді айтады. Демек, елордада өтіп жатқан семинар барысында талқыға түсер мәселе аз болмайтын анық. Қазір сол тұстан тілшіміз Қорған Төреқожа тікелей эфирге шығуға дайын. Қорған, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Я арнайы экономикалық аймақтар дамудың драйвері болу тиісет, бірақ бізде Алматы, Харгос және оңтүстік аталатын арнайы экономикалық аймақтар ғана нәтижелі жұмыс істеуде. Ал қалғандардың шаруасына көңіл марқаймайды. Мұны өткенде оңтүстікті алқалы жиын өткізген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та тайға таңба басқандай етіп айтқан еді. Қорған экономикалық аймақтардың еліміздегі жалпы санынан хабардармыз. Енді бірі құрылатын сияқты. Өткенде Түркістанда да құру жайында әңгіме болған болатын. Я дұрыс айтасыз, Марал. Мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен осы оңтүстік өлкеде, яғни Түркістан облысында Түркістан экономикалық аймағы құрылатын болды. Бұл енді 12-ші аумақ болып жаңадан құрылады. Жалпы осы күнге дейін әлгі біз айтқан 11 аймақтың нәтижелі жұмыс істемеуіне не себеп? Бұл сұраққа менің қасында тұрған Қазақстандық мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының сарапшысы Ғани Жылыспаев жауап береді. Ғани Базарбайұлы, енді арнайы экономикалық аймақтардың нәтижелі жұмыс істемеуіне ең бірінші не себеп? Иә, дұрыс айтасыз. Қазіргі таңда 11 арнайы экономикалық аймақ бар. Оған бюджеттің әр түрлерінен 317 миллиард теңге бөлінді. Бірақ қазіргі таңда инфрақұрылымды жақсарту мақсатында одан 1-2 есе қаражат қажет. Ең бастысы, қазіргі таңда мемлекеттік жекешелік әріптестік заңында 26-шы бап бойынша бізде бағанағы мемлекеттік жекешелік әріптестік тетіктерін пайдаланып инфрақұрылым тартуға болады. Ол нені білдіреді бізде? Ол дегеніміз бюджеттен ақшаны шығымданбай, бағанағы инвесторлардың немесе жеке әріптестердің ақшасын пайдаланып жақсы инфрақұрылым орналастырып бағанағы аймақтардың өсімін үлкейтуге болады. Яғни бұл жоқ әлі бізде? Бұл бағана өзіңіз атап өткендей үш аймақта толықтай жұмыс істеп жатыр, бірақ көпшілігі бағанағы инфрақұрылымы жетіспеушіліктен кішкене қиналып бағанағы жеке әріптестерді, бизнесмендерді тарту қиыншылыққа тартып тұр кішкене. Ал шетелдік тәжірибеде қалай бұл? Шетелдік тәжірибені айтып қарасақ, біз осы жақын арада Біріккен Ұлттар Ұйымының Еуропа экономикалық комиссиясының шақыруымен Минск қаласында болдық. Ол жерде бағанағы адамның әл-ауқатын жақсарту негізінде мүжа жобаларының рөлі атты халықаралық конференция өтті. Сол конференцияны пайдалана отыра бағанағы Минскте орналасқан арнайы экономикалық аймаққа бардық. Великий камень деп аталады, ұлы тас. Ол бағанағы екі ел аралық келісім бойынша жасалған бағанағы аймақ, Қытай арасы мен Беларусь арасында. Қазіргі таңда инфраструктура толықтай қамтылған, ол деген 400 гектар жер аймағы, және де бағанағы шетел заводтары, фабрикалары қазіргі таңда жұмыс істеуде. Ол бағанағы бір белдеу, бір жол бастамасы аясында тартылып жатқан инвестиция Қытай жағынан. Рахмет. Енді осы арнайы экономикалық аймақтардың нәтижелі жұмыс істемеуіне тағы бір себеп бұл қажетті инвестицияның аздығы, яғни барлығы тек қағаз жүзінде бекітілетті, оған кейіннен барып тек
инвестор тартылады. Ал сарапшылардың айтуынша, ең бірінші қаражат көздерін тауып алып, сосын бар болса арнайы экономикалық аймақтарды құрған дұрыс. Яғни осы аймақтар алдағы уақытта хабтар сияқты жұмыс істеуі тиіс дейді мамандар. Бұл мәселе қазір басталатын семинар барысында кеңінен талқыланатын болады. Марал, мендегі ақпар әзірге осы, сөз кезегі өзіңізді. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Қорған Төреғожа, жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Елімізде мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында сомасы 800 миллиард теңгеден асатын 300-ден аса келісім шарт жасалды. Бұл ұлттық экономика министрлігінің мәліметі. 162 миллиард теңгеге 263 нысан іске қосылды. 128-нің құрылысы әлі жалғасып жатыр. Бұл жобалардың құны 700 миллиард теңгеден асады. Ақтөбеде мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде бірнеше спорт нысаны ашылады. Оның бірі батыс аймақта баламасы жоқ мұзайдын аренасы. Одан бөлек теннис орталығы да халық игілігіне тапсырылады. Жалпы Ақтөбе өңірінде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 100-ге жоқ жоба бойынша келіссөздер жүргізілуде. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Балалар футбол ойнап жүрген жабық кешеннің аумағы 8000 шаршы метр. Мұнда шағын 5 алаң бар. Көп жыл қараусыз қалған өндірістік нысан мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде қайта жаңғыртылып қолданысқа берілді. Жоба құны 300 миллион теңге. Бұл жерде жасөспірімдер қыс мезгілінде де футбол ойнай алады. Бір мезгілде 800 бала еркін сияды. 7 числа состоится у нас первый матч хоккейный. Осы залда жастар командалары арасындағы хоккейден маусымның ашылуы өтеді. Одан бөлек мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде Батыс 2 шағын ауданында теннис орталығы ашылады. Бұрын қала бойынша тек бір орталық болатын. Енді жасөспірімдер тағы бір орталықта үлкен тенниспен айналысады. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде шетелдік инвесторлардың қатысуымен мұзайдыны сарай салынып жатыр. Халықаралық компания Ресей, Чехия, Австрия және Украина елдерінде осындай алып кешен тұрғызған екен. Мұнда хоккей академиясы мәнерлеп сырғанау мектебі болады. Аренаға бір мезгілде 2500 көрермен кіре алады. Одан бөлек медицина саласында да бұл жоба тиімді іске асып жатыр. Офтальмологиялық орталық, жедел жәрдем станция секілді ірі жобалар жүзеге асырылды. Ағымдағы жылдың соңына дейін мұз айдыны, теннис орталығы және тағы басқа объектілер іске қосылатын болады. Бұдан басқа алдағы жылдары жүзге асыру жоспарлап отырған 100-ден астам жобалар бойынша келіссөздер жүргізілуде. Дәл қазіргі таңда облыста құны 22 миллиард теңге болатын 79 келісім шарт жасалды. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24. Инновациялық, яғни жаңашыл ұстамды бастамаларды іске асырып, жаңа технологияларды қоғамның барлық саласына енгізу экономикалық даму кепілі. Елімізде озық ойлы стартап жобалардың 80% Алматыда жасалады. Ал Алатау инновациялық технологиялық паркінде сол ойлар жүзеге асады. Арнайы экономикалық аймақтың ел экономикасына қосар үлесі қандай? Жалпы технопарктегі қолға алынған іс өндіріске жарай ма? Бұл жөнінде алматылық тілшіміз Алмас Сауақас тікелей эфир арқылы айтуға дайын. Алмас, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Арбыз құрметті көрермен, саламатсыз ба? Марал, Алатау технологиялық паркі ең алдымен тегеурін технологияларды өндіріске енгізуге арналған арнайы экономикалық аймақ. Технопаркте жалпы 81 компания шоғырланған. Оның тек 45-і ғана ақпараттық технологиялар бағытында жұмыс істейді. Ал электроника мен электр бұйымдарын жасау бойынша 13 компания бар. Бұдан бөлек, бұған қоса телекоммуникация мен байланыс, табиғи ресурстарды дұрыс игеріп пайдалану бойынша және 15 жекеменшік компания тіркелген. Осы жылдан бастап технопарк жаңа индустриалдық даму бағдарламасын іске асыруға кірісті. Бұл мақсатта британдық Intel компаниясымен зертхана ашу жоспарланған. Бұл зертханада металлургия өңдеу, темір байытудағы әлемдік заманауи тәжірибе енгізілмек. Жалпы Алматыны дамыту бойынша қала әкімдігі мен 50 негізгі көшбасшы жоба анықталған. Соның ішінде Алатау технопаркі де кіреді. Дегенмен айта кетелік, қазіргі уақытта технопаркті қала әкімдігінің құзыретіне өткізу жұмыстары жүріп жатыр. Келешекте ол Алматы арнайы экономикалық аймағы деп аталатын болады. Индустриалдық даму жоспарына сәйкес технопарктегі жұмыс ауқымы кеңейеді. Мұнда дәрі-дәрмек шығару, машина жасау және қорғаныс өнеркәсібін өркендету сынды жаңа жобаларды іске асыру жоспарланған. Жалпы Алматыны дамыту бағдарламасы бойынша арнайы индустриалдық аймақта жұмыс істейтін айта кетейік. Жалпы биыл бұл индустриалдық аймақта
5 ірі жоба мақылданып, 5 сауыт іске қосылды. Енді бұл өндіріс орындары еліміздегі металлургия, қоқысты қайта өңдеу, жылжай мәселелерін қамтып, жалпы қала экономикасына да, ел экономикасына да елеулі үлесін тигізеді деген үміт бар. Марал, арнайы экономикалық аймақ жайындағы ақпаратмен де әзірге осындай, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Алматыдан тікелей байланыста болған әріптесім Алмас Садуақас, жалғастырсақ. Маңғыстау облысында 7 жыл бойы тоқтап тұрған онкологиялық диспансердің құрылысы қайта жанданды. Аймақ үшін маңызы зор әлеуметтік нысанды аяқтауға қаржы жетпек, құрылыс 2011 жылы тоқтаған еді. Жуырда демеуші табылып 7 миллиард теңге бөлінді. Жаңа диспансер науқастарға жоғары деңгейдегі медициналық көмек көрсетіп, қауіптің алдын алуға мүмкіндік бермек. 6 қабаттан тұратын ауруханада озық үлгідегі құралдармен жабдықталған диагностика орталығы мен 100 төсекке арналған аурухана болады. Қазір облыстық онкологиялық диспансерде 4000-ден астам адам тіркеуде тұр. Олар өткен ғасырдың 80-ші жылдары салынған ескі ғимаратта ем алуға мәжбүр. Мұнда жоғары деңгейдегі диагностика өткізу мүмкін емес. Ал жатып емделетіндер үшін облыстық аурухананың бір бөлігінен орын берілген. Бар болғаны 60 адамға ғана. Нет возможности лежать в онкоцентре. Жақында анамнан қатерлі ісік анықталды. Жатып ем алу қажет болған, бірақ диспансерде орын болмай, қазір үйден ем алып жатыр. Бұл мәселе тезірек шешілсе екен. Аймақта онкологиялық ауруды анықтау жылдан жылға өсіп отыр. Биыл 9 айдың өзінде 630 тұрғынан қатерлі ісік табылған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5,5%-ке көп. Сондықтан да дәрігерлер тоқтап тұрған диспансер құрылысын тезірек аяқтаудың аса маңызды екенін айтады. Әлеуметтік нысанның іргетасы осыдан 10 жыл бұрын қаланған еді. Қаржының жетіспеушілігінен 2011 жылы құрылыс тоқтап қалады. Жақында аймақ басшысының араласуымен демеуші табылып, құрылысқа жан бітті. 6 қабатты ғимарат диагностикалық орталық пен 100 төсекке арналған ауруханадан тұрады. Бірінші қабатында емхана, екінші қабатында әкімшілік корпус, ал жоғарыдағы 3 қабатты химиотерапия, хирургия және сәулелік терапия бөлімдері болады. Жаңа онкологиялық диспансердің құрылысы келер жылдың соңында аяқталмақ. Нысан пайдалануға берілген соң еміздеп алысқа салатын өңір жұртшылығы заман талабына сай орталықтың көмегіне жүгінбек. Бұл қатердің алдын алып, аурудың асқынуына тосқауыл болмақ, дейді дәрігерлер. Бір алға тартатыны бұл сәулемен диагностика және сәулемен емдеу тарапы болады. Ол жерде үлкен линейный ускоритель, контактный полосной, басқа да сәулелік аппараттар қарастырылған. Соның арқасында болашақта осы құрылыс бәрі аяқталғаннан кейін біз тек қана диспансер деңгейі деп ойламай, бір үлкен бір онкология орталыққа айналуы мүмкіндік бар. Осындай жақсы халыққа қызмет жасаудың деңгейін көтеретін мүмкіндік бар. Жаңа клиникаға еліміздің өзге аймақтарынан білікті мамандар шақырылмақ. Қазір бірнеше профессор дәрігерлермен келіссөздер жүргізілуде. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Ақтау, хабар 24. Алматы облысының Еңбекші Қазақ ауданында мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жыл басынан бері 11 балабақша ашылған. Тағы бірі бүгін аудан орталығы Есік қаласында пайдалануға берілді. Екі қабатты ғимараттың құрылысы 2017 жылы басталған. 120 орындық бөбекжай бүлдіршіндерді 1,5 жастан бастап қабылдайды. Ойын бөлмелері мен жатын орындары толық жабдықталған. Оқуға қажетті көрнекті құралдарда жеткілікті. Мемлекеттік тапсырысты орындаған үшін жекеменшік балабақшаға субсидия қарастырылған. Бұл қаражат қызметкерлердің жалақысын беріп, салық және коммуналдық шығындарды өтеуге жұмсалады. Еңбекші Қазақ ауданында мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жыл соңына дейін тағы 6 балабақша ашу жоспарланып отыр. Ата-ана ретінде өте қуаныштымын. Себебі міне балабақшамызда ойын алаңдары, көшеттермен көмкерілген, осы балабақшаны ашып отырған, біздің жағдайымызға бейжай қарамай ашып отырған осы ел азаматтарына рахметімізді айтамыз. Еліміз Грузияға каучук, алюминий және мыс экспорттайды. Сондай-ақ ашық түсті мұнайды Ресей арқылы тасымалдауға мүмкіндік туды. Осы және өзге де жаңалықтар іскердің сайдарында. Әсел, қайырлы күн, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Марал. Армағайын, эфирде экономика жаңалықтары, экраннан алыстамаңыздар. Еліміз Грузияға
Грузияға каучук, алюминий және мыс экспорттайды. Екелдің сауда палаталар ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Қазіргі уақытта отандық компания осы елге көпіршіктелген каучук жеткізу туралы келіссөз жүргізуде. Сондай-ақ шетелдік кәсіпкер Казминералс компаниясынан алюминий мен мыс сатып алуға қызығушылық танытып отыр. Айта кетейік, еліміз грузиндерге мұнай, азотты тыңайтқыштар, тоңастылған балық, дәрі-дәрмек экспорттайды. Ал Грузиядан шарап, минералды сулар, металл құбырлары, вакциналар мен сүт импортталады. Осы жылы қос ел арасындағы сыртқы сауда айналымы 67% өсіп, 77 миллион ақш долларын құрады. Тақырыпты жалғастырсақ, еліміз ашық түсті мұнайды Ресей арқылы экспорттайтын болды. Бұл туралы Мәскеуде өткен Ресей энергетикалық апталығы халықаралық форумында белгілі болды. Онда қос елдің үкіметтері арасындағы Қазақстанға мұнай және мұнай өнімдерін жеткізу саласындағы сауда экономикалық ынтымақтастық туралы келісімге өзгерістер енгізу туралы үкіметаралық хаттамаға қол қойылды. Айта кетейік, бүгінде еліміз ашық түсті мұнай өнімдерін тасымалдауға тыйым салынған. Енді осы құжатқа сүйене отырып, Қазақстандағы жаңғыртылған мұнай өңдеу зауыттарында шығарылған ашық түсті мұнай өнімдерін экспорттауға мүмкіндік туып отыр. Ұлттық банк стандарттарға сәйкес Қазақстанда әрбір 50-ші шақырым сайын жанар жағармай құю бекетін немесе шағын тамақтандыру пунктін салу туралы шешім шығарды. Инвестициялар және даму министрлігі жол бойындағы бұрынғы нысандарды ретке келтірумен қатар жаңа нысандарды салуға басымдық бермек. Қазіргі таңда жол бойындағы сервистерге ерекше назар аударылып отыр. Бұл ретте аталмыш сервистердің қызметін сапалы деңгейге шығаруға маңыз беріледі. Түгендеу қорытындысы бойынша республикалық желіде 1900 нысан барын анықтадық. Бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша 780 нысан, яғни 42% ұлттық стандарттарға сай келетіне белгілі болды. Жыл соңына дейін ұлттық стандарттарға сәйкес келетін нысандардың санын 850-ге, яғни 45%-ке жеткізу көзделіп отыр. Ұлттық банк банкпен ерекше қатынасы бар тұлғаларға жеңілдік жасауға тыйым салу мәселелері туралы қаулы жобасын әзірледі. Құжат электронды үкімет сайтында жарияланады. Онда акционерлер мен олардың туыстары үшін кепілсіз несенің максималды мөлшері көрсетілген. Қаржы ұйымымен жақын қарым-қатынасы бар. Екіншіден бұл туралы қаржы институттары директорлары кеңесі мүшелеріне және оның беделді үлескерлеріне берілетін несе меншікті капиталдың 0,12% мөлшерінде болады. Ал елімізде тұңғыш рет Әл-Хилал Ислам банкі ипотека бере бастады. Жаңа жоба Астана, Алматы мен Шымкент қалаларының тұрғындарына қол жетімді. Олар баспана алу үшін бұрын алған ипотеканы қайта қаржыландыру мақсатында қазірден өтініш бере алады. Ислам ипотекасының басты құралы мұрабаха дәстүрлі пайыздық мөлшерлеменің жоқтығымен ерекшеленеді, себебі шариғатта бұған тыйым салынған. Ипотека құрылымы мынадай. Банк тұрғын үй сатып алады да, оны клиентке үстеме бағамен бөліп төлеуге береді. Үстеме бағаны клиент алдын ала білет, және қаржыландыру барысында ол тұрақты болады. Мұның негізі ашықтық және пайда. Клиент тұрғын үйдің ақырғы бағасын нақты біледі. Экономика жаңалықтарының рет осындай баста ақпараттық арна қосулы болсын. Экономикалық жаңалықтарға шолу жасаған әріптесім Әсел Тумашқызы, жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Лондонда Қазақстан мен Ұлыбритания арасындағы сауда экономикалық қарым-қатынас мәселелері заң тұрғысында талқыланды. Британ қазақ қоғамы, британ қазақ құқық қауымдастығымен бірлесе отырып ұйымдастырылған шараға Ұлыбритания халықаралық сауда жөніндегі департаменті, Лондон қор биржасы және ірі заң фирмаларының өкілдері қатысты. Толығырақ Біріккен Корольдіктегі меншікті тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы әңгімелейді.
Британ қазақ қоғамы осыдан 16 жыл бұрын Ұлыбритания мен Қазақстан арасындағы екі жақты ынтымақтастықты нығайту және дамыту үшін құрылған. Оның қамқоршылары Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев және жоғары мәртебелі Йорк герцогы ханзада Эндрю. Қоғам өткізетін шаралардың басты мақсаты үкімет және өнеркәсіппен өзара байланыстарды жолға қою және жетілдіру. Тек 2016 жылы Ұлыбритания Қазақстанға жалпы сомасы 5,5 миллиард стерлинг фунтын құрайтын тауар және қызмет түрлерін экспорттаған. Ал біздің ел Біріккен Корольдікке 640 миллион фунт көлемінде тауар тасымалдап қызмет көрсеткен. Ұлыбританияның бұл көрсеткіштерді ұлғайтуға деген құлшынысы ерекше. Қазақстан және Ұлыбритания бұрыннан тығыз байланысты. Біз алғашқылардың бірі болып тәуелсіздіктерімізді мойындадық және бұл арадағы достығымызды нығайтты. Біз сіздермен бизнес жасауды жалғастыруға әзірміз. Кездесуде Британ қазақ қоғамының және Британ қазақ құқық қауымдастығының мүшелері сондай-ақ шақырылған қонақтар Қазақстанның жекешелендіру бағдарламасын әңгіме өзегіне айналдырды. Отандық компаниялардың Лондон қор биржасына шығу мәселесі және Ұлыбританияның Қазақстандағы инвестициялық іс-қимыл аясында Кипр юрисдикциясын пайдалану жайы да сөз болды. Это очень важно для развития страны. Бұл ел дамуы үшін өте маңызды. Қазақстан және Ұлыбритания кәсіпқой заңгерлер арасындағы байланыс нығайған сайын еліміздің құқығы мен құқық жүйесі өркендей береді. Бүгінгі талқылаулар келер аптада Астанада жыл сайын өтетін мемлекетаралық комиссияда жалғасын табады. Британиядан үлкен делегация барады. Олар Қазақстан мен Ұлыбритания арасындағы қарым-қатынастардың болашағы туралы терегінен сөз ететін болады. Жалпы Қазақстан төл экономикасын әртараптандырып, жеке секторды нығайтуға бағыт алғаны белгілі. Британиялықтар бұл істе кеңес беру, инфрақұрылым, энергетика, тау-кен қазу өнеркәсібі және басқа да салалар бойынша қолдауға дайын екендіктерін айтады. Фонжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. 100 жаңа есімнің екінші кезеңі басталды. Ақпаратты сәлден кейін ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Елімізде басталған Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының екінші кезеңіне үміткерлерді анықтау жұмыстары жалғасып жатыр. Мәселен, Батыс Қазақстан облысында 100-ден жүйрік есімдер сапынан табылған үміткер ретінде 98 адам ұсынылған. Олардың жас шамасы 30-ден 85-тің арасында. Өңірде тұратын 7 этностың өкілдері бар. Әр салада ерекшеленген еңбек адамдары қоғамда өзіндік болмыс бітімімен тараланған тұлғаларды аймақ тұрғындары дауыс беру арқылы анықтайтын болады. Республикадан талдаудан өткеннен кейін олар дейтін халықтың арасына шығып дауысқа шығады. Бұны бірде бір комиссия таңдамайды, бірде бір кісі таңдамайды, оны халық таңдайды. Халық өз дауыс беріп, әрбір азаматқа дауыс беру арқылы шығады. Енді ол ешкімге жасырын болмау керек, ол танымал адамдар болу керек, ол елдің азаматтар сол елде өзінің еңбегімен ерекшеленген, өзінің жұмысымен ерекшеленген адамдар. Өмірде өзінің Қазақстанның дамытуды жолындағы атсалысқан өзінің рөлімен ерекшеленген адамдар болу керек. Талдықорғандағы Мұхтар Арын атындағы 24-ші лицей Алматы облысы әкімінің 22 миллион теңге көлеміндегі білім грантын ұтып алды.
Оушын аянбай еңбек етіп жүйелі түрде жұмыс істедік. Соңғы 4 жыл бойы біздің түлектеріміз ұлттық бірыңғай тестілеуде ең үздік нәтиже көрсетті. Биыл орташа көрсеткіш 124 балл болды. 10 жылда 27 алтын белгімен 31 үздік аттестат иегері өз білімдерін растады, дейді аталған білім ошағының ұстаздары. Сонымен қатар лицей оқушылары республикалық және халықаралық олимпиадаларда топ жарып, облыстың мерейін үстем етіп, абыройын асқақтатып жүр. Бүгінде лицей түлектері Қытай Халық Республикасы мен Европа елдерінде оқып білім алып жатыр. Дарынды балаларға арналған лицей басшылығы ұтып алған 22 миллион теңге көлеміндегі білім грантын материалдық техникалық базаны нығайтып, жаңа робототехника кабинетін ашуға жұмсамақшы. Ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесі бойынша біздің мектеп облыста 4 жыл бойы бірінші орын және республикада 2 жыл бойы 10 үздік мамандандырылған білім беру ұйымына арасына кірдік. Елбасының тапсырмасы бойынша IT-технологияны дамыту, оның жаңағы дамытатын біздің үздік оқушылар, ал енді олар дамыту үшін өте көп бізге әдістемелік жағынан құрал керек. Мына 22 миллион соған жұмсаймыз. Келесі кезек баспасөзге шолу айдарында күнделікті газет журналдар не жазып жариялап жатырым. Бұл туралы әріптесім Нұршапағат Несіпбаев айтып береді. Қайырлы таң, Нұршапағат, сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, Марал, Батыс Қазақстан облысында жаңа музей ашылады, алимент әке орнын басама, осы және өзге де тақырыптар жайлы сәлден соң баяндаймын. Бүгінгі шолуымызды еліміздегі баспасылым Егемен Қазақстаннан бастаймыз. Әлеуметтанушылардың мәліметі бойынша соңғы жылдары отау құрғандарына көп болмаса да шаңырағы шайқалған отбасылардың саны көбейген. Мәселен, бір ғана Ақмола облысында былтыр тұрмыс құрғандардың тең жартысы ажырасыпты. Осы өзекті мәселе алимент әке болама деп аталатын мақалаға арқау болды. Ақмола облысында 2017 жылы 5075 жып шаңырақ көтерсе, соның 2560-ы немесе 50% ажырасып кеткен. Тіл табысалмаған жастардың аңдаусыз қадамының салдары титімдей жазық жоқ сәбилерге тиіп жатыр. Облыста 11338 азамат алимент төлейді. Бұл дегеніміз кішігірім бір ауданның халқының санымен бірдей. Уақытлы алимент төлемей қашып жүргендердің саны 129. Нұршапағат, осы тұста мынандай сауал туындайды. Әлеуметтанушылар ажырасудың себебіне зерттеу жасап көріп пе, және алиментті өндіру мәселесі қалай? Иә, Марал, мақалада сіздің бұл сұрағыңызға да жауап бар. Жалпы шаңырағы шайқалғандардың басым көпшілігі тұрмыс тауқыметін желе өтеді екен. Автор әлеуметтанушылардың дерегіне сүйене отырып, өз мақаласында осы мәселеге де тоқталады. Ақмола облыстық соты 2017 жылы осы алимент өндіруге байланысты 645 рет іс қараса, ағымдағы жылдың алғашқы жартысында 836 мәрте осы тақырыптағы іс қаралған. Сот орындаушыларының айтуларына қарағанда, алименттен қашып жүрген азаматтардың ішінде әсіресе қалаға қоныс аударғандарды табу қиын, өте қиын. Өйткені олар жалдамалы пәтерлерде тұрады. Көбісі тіркелмеген, жұмыс орындары да белгісіз. Өздерінің төлей қояйын деген ниеттер болмағаннан кейін жүздеген адамның қайсысын тауып аларсың. Енді шолуымызды аймақтық басылымдармен жалғастырайық. Батыс Қазақстан облысындағы Шыңғырлау ауданында археологиялық зерттеу жұмыстары қайтадан қолға алынады. Былтыр аудан орталығында тарихи өлкетану музей ашылғанда сол музейге қойылатын жәдігер болмаған. Енді Махамбет Өтемісұлы атындағы университеттің ғалымдары рухани жаңғыру бағдарламасы аясында археологиялық қазбалар жүргізбек екен. Бұл туралы облыстық Орал өңірі газеті хабарлайды. Шыңғырлы ауданындағы үйінділерді зерттеп, археологиялық маңызын ашып, ғылымға өз үлесін қосу. Ауданда 350-ге жуық оба мен үйінділер бар. Бұлар орта ғасырлық тарихты қамтитын обалар болып саналады. Табылған құнды жәдігерлерді заң шеңберінде аудандық музейдің қорына табыстаймыз. Бұл университеттің тарих мамандығы бойынша білім алып жатқан бірінші курс студенттері оқытушылармен бірге Шыңғырлы ауданының Есен Аман тау жазығының үстінде орналасқан Сегізсай кешенінде бір обаға қазба жұмыстарын жүргізген болатын. Сол жерден моншақ, айна, пышақ сияқты заттар табылды.
Шоуымызды ары қарай тағы бір облыстық басылым «Дидар» газетімен жалғастырамыз. Өскеменде 3469 пәтер орталықтандырған жылуға қосылған, оның 1569-ы көп пәтерлі тұрғын үй, ал 2000-ға жуығы жеке баспаналар екен. Олардың 1094-ні жалпы үйлік есепте аспаптары орнатылыпты. Айта кетейік, бұл құрылғының көмегімен тұрғындар өз қаражаттарын айтарлықтай үнемдей алады екен. Бұл туралы облыстық «Дидар» газет жазады. 2018 жылдың қаңтарынан бастап қалада ыстық сумен жылуға жаңа тариф енгізілді. Үйлерінде жалпы үйлік есептеу аспаптары бар жеке тұлғалар қазір жылуға 2099 теңге. Жалпы үйлік есептеу аспаптарын орнатуға техникалық мүмкіндігі жоқтар пәтердің әр шаршы метріне 61 теңге 39 тиын, ал аспаптарды орнатуға мүмкіндігі бола тұра орнатпағандар 73 теңге 63 тиын төлеуде. Жылу жүйелері мекемесінің мамандары жалпы үйлік есептеу аспапта орнатылған үйлерді тұратындар жылу қызметіне 30-40% шамасында аз шығын шығатынын айтады. Үнемге арналған бұл аспаптың бағасы да арзан емес, 700 мың теңге тұрады екен. Негізінен көп қабатты үйдің аумағына қалай орнатылады екен. Негізі бір үйге бір аспаптан тиеді, ал қаржыны жеке пәтер иелері жинайтын болады. Марал, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөз тізгінін өзіңізге беремін. Баспасөзге шоу жасаған әріптесім Нұршапағат Несіпбаев. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Түркістан облысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы ерекше жоба қолға алынды. «Адал жол, честный путь» деп айдар тағылған марафон өңірдің барлық аудандарын қамтиды. Ал Созақ ауданында бір апта бойы өткен шарада мемлекеттік қызмет көрсету жәрмеңкесіне басымдылық берілді. Бұл жәрмеңкенің мақсаты кез келген қызметті электронды түрде алуды халыққа барынша түсіндіру. Халыққа қызмет көрсету орталығына келген тұрғындар білікті мамандардан кеңес алады. Сондай-ақ шараға мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Түркістан облыстық департаментінің басшысы ғалым Тұрсынбаев та қатысты. Жалпы марафон аясында мемлекеттік қызметкерлер мен жұртшылыққа арнайы семинарлар, дөңгелек үстелдегі кездесулер мен мәдени шаралар ұйымдастырылды. Әсіресе спорттық сайыстарға басымдық берілді. Жастар жағы ерекше түрлі флешмобтар өткізіп, жеңісінен жалғасқан жемқорлықтың алдын алуға шақырды. Аталған акцияның мақсаты қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыра отырып, халықты жемқорлыққа қарсы күреске жұмылдыру. Осы бір қағиданы халыққа жеткізген бастамашы топ автошерумен елді мекендерді аралайды. Аудан әкімі Салыхан Пулатов марафонның арнайы туы мен кітабын Бәйдібек ауданының өкілдеріне эстафета ретінде тапсырды. Мынау электронды түрде қызмет алудың ол маңызды әрі ұтымды іс екендігін халық түсініп, мынау цифрлық сауаттылығын арттырған ел ол болашақта үлкен бір жетістіктерге жететіндігін түсініп, ұғынып кетуде. Орал қаласында номері 40-шы мектептің бір топ оқушысы белгісіз газдан уланып қалды. Оқыс оқиға түске таман сағат 11:15 болды. Оқу орнының 3-ші қабатында өткір иіс сезілген соң 300 оқушы мен мұғалімдер қауымы шұғыл түрде көшеге шығарылған. Өздерін жайсыз сезінген 15 оқушы мен бір мұғалім жедел жәрдем көлігімен ауруханаға жеткізілген. Тиісті медициналық көмек көрсетілгеннен кейін олардың бірқатары үйлеріне қайтарылды. Балалардың жағдайлары жақсы, олардың өмірі мен денсаулығына қауіп жоқ. Ал зиянды иістің қайдан тарағанын жауапты мамандар анықтап жатыр. Дәл орнын анықтап айту қиын. 3-ші қабаттан шықты. Енді кабинеттің шемес коридорда болғандай әсер қалдырды. Бұл мәселелердің барлығын арнайы мамандар келіп, ауа құрамын алып зерттеп, тексеріп жатыр. Артық бөгде заттар бірде-бір ешнәрсе табылған жоқ. Ақтауда қоқыс контейнеріне жақын орналасқан көп қабатты үй өртеніп кетті. Ал Атырауда заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырған азамат бір жылға шекті жазаға кесілді. Оқыс оқиғаларға кезек берейік.
Петропавл қаласында мотоцикл жүргізушісі автобусқа соғылып қаза тапты. Жол көлік апаты көше қиылысында болған. Қатты соққыдан жүргізуші жарақаттанып, оқиға орнында көз жұмды. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталып, тиісті сараптама тағайындалды. Тәртіп сақшыларының айтуынша, облыс орталығында 7 ақылды көше қиылысы бар. Онда жол қозғалысы бейне бақылауға алынған. Бұл жүйе жүргізушілермен жасалатын тәртіп бұзушылықтарды азайтуға мүмкіндік берді. Жалпы жыл басынан бері облыста 2 мотоцикл жүргізушісі жол апатына ұшырады. Атыраулық азамат заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырған үшін сотталды. Сотталушы жеке кәсіпкер ретінде салық органына тіркелмей, ойын бизнесі саласындағы қызметті лицензиясыз жүзеге асыру мақсатында қандай да бір қажетті рұқсат қағаздарын алмай, заңсыз ойын букмекерлік қызметімен айналысқан. Пайда табу мақсатында компьютерлік құрылғыларды сатып алып, ғимаратқа орналастырып, интернет жүйесін қосып, бәс тігетін ойындар ойнаушыларға мүмкіндік жасаған. Лицензиясыз аталған қызметті заңсыз түрде жүзеге асырған азамат қазір өз кінәсін мойындады. Қылмыстық істі басты сот талқылауында қарау барысында сотталушы және адвокаты кінәні мойындау туралы мәміле түріндегі процесті келісім жасақтауға ерікті түрде ниет білдірген. Сот бұл азаматқа бір жыл мерзімге бас бостандығын шектеу жазасын тағайындады. Ақтөбеде істі жабу үшін паралған тергеуші ұсталды. Облыстық ішкі істер департаменті өзіндік қауіпсіздік басқармасы мен ұлттық қауіпсіздік комитеті департаменті тергеушіні паралып жатқан жерінен қолға түсірді. Алаяқтық жасаған бұрынғы әйелін қылмыстық жазадан құтқармақ болған ақтөбелік пара берген. Қазір осы оқиға бойынша қылмыстық кодекстің билікті немесе лауазымдық өкілеттіліктерді асыра пайдалану бабы бойынша іс қозғалды деп хабарлайды облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі. Ақтауда көп қабатты үй алдындағы қоқыс контейнері өртеніп, одан шыққан жалын ғимараттың үш қабатын шарпады. Оқыс оқиға түнгі сағат бір шамасында орын алған. Контейнерге жақын тұрған бірінші қабаттағы би студиясы бөлінді. Сондай-ақ жоғарыдағы екі қабаттың пластик терезелері жанып кетті. Өңірлік төтенше жағдайлар департаментінің аға маманы Азамат Сейталиннің айтуынша, өрт 15 минутта сөндірілді. Жалын қоқысқа тасталған темекі тұқылынан шығуы мүмкін деген болжам бар. Қазір жылжымайтын мүлік иелеріне келген шығын көлемі есептеліп жатыр. Айта кетейік, санитарлық ережелерге сәйкес қоқыс контейнері тұрғын үйден 20 метр қашық тұруы керек. Жамбыл облысында тағы бір есірткі тасымалдаушы ұсталды. Volkswagen көлігіне мінген Қордай ауданының тұрғыны полицейлердің көзіне түспей жылжымалы бақылау бекетін айналып өтпек болған жерінен тоқтатылған. Оқиға Шу Қордай тас жолының бойындағы Көкқайнар ауылының маңында болды. Көлік ішінде 27 жастағы жолаушы ұсталып тергеліп жатыр. Ол бұрында істі болған. Тексеру кезінде салмағы 92 келі кептірілген марихуана тәркіленді. Қазір күдікті кінәсін мойындап, уақытша ұстау изоляторына қамауға алынып, аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Жақан жаңалықтарымен жалғастырсақ, жойқын жер сілкінісі болған Индонезияда енді жанартаулар оянып жатыр. Кеше Тернате аралында Гамалама жанартауы атқылап, одан шашыраған күл 250 метр биіктікке дейін жетті. Елдің құзіреті органының мәліметінше жанартаудың атқылауына дейін аймақта 8 жер дүмпуі тіркелген. Бұған дейін Сулавеси аралында Супутан жанартауы атқылаған еді. Осыған байланысты жергілікті билік тұрғындарды қауіпті аймаққа жақын бармауға шақырып отыр. Еске сала кетейік, өткен жұма күні осы аралдың Палу қаласына жақын жерде 6,1 балдық жер сілкінісі болып, шаһарға 2 метрлік толқындар соқты. Табиғат апатынан 1400-ден астам адам қаза тапты. Тағы 70 мыңнан астам тұрғын баспанасыз қалды. Апат аймағында іздестіру-құтқару жұмыстары әлі жүріп жатыр. Вашингтонда өткен наразылық шарасынан соң 302 ереуілші ұсталды. Америкалық Капитолия полиция басқармасы осылай деді. Акцияға қатысушылар ақш жоғарғы сотына судья болып, Брэд Каваноның тағайындалуына қарсы. Дональд Трамптың жақтасы бұл кандидатураға ұсынылғаннан кейін бірден үш әйелден Брэд Каванодан 1980 жылдары әлімжеттік көрдік деген шағым түскен. Ол сенаттағы тыңдалымында бұл айыптың жалған екендігін айтты. Басылым көпшіліктің даусымен кандидаттың лауазымға тағайындалуы мақұлданды. Дегенмен тергеу жұмыстарын жүргізу де тапсырылды. Ешқандай айғақ табылмағанына қарамастан жергілікті тұрғындар тарапынан наразылық шарасы тоқтар емес. Республикалық фракция сенатының
көшбашысы Мич МакКоннелдің мәлімдеуінше, Кавана кандидатурасы толығымен осы сенбі күні мақұлданбақ. Ал наразылық шарасына ұсталғандар аты жөні анықталған соң үйлеріне жіберілді. Дегенмен заң бойынша оларға айыппұл салынуы мүмкін. Шартараптан шым-шымдап келген ақпараттың енді бір бөлігін әлемдік басылымдардан білсек. Дания бензин мен дизельді отыннан бас тартпақ. Ел үкіметі парламентке бензин мен дизельді тұтынатын жаңа автокөліктерді сатуға 2030 жылдан бастап тыйым салу туралы ұсыныс тастады. Бұл туралы Рейтерс агенттігі хабарлайды. Бұл ұсыныс таяуда қаралуы тиіс. Дизельді автокөліктерден құтылу оңай емес. Дегенмен осыны алға мақсат етіп қойып отырмыз. Осы істі қалайда аяғына дейін жеткізуіміз керек, дейді Данияның премьер министрі Ларс Лекке Расмуссен. Егер бұл ұсыныс қабылданса, Дания 2040 жылдан осындай техникадан бас тартып, электромобильдерге ауысуды көздеген. Британия мен Францияның бастамасын жалғастырады. Дизельмен күреске кіріскен британдықтар шектеу шараларын күшейтті. Келер жылдың сәуір айынан бастап, қолданылғанына 2 жылдан асқан дизельдік көлік мініп, Лондонның орталық көшелерімен жүргендер күн сайын 24 фунт стерлинг төлейді. Физика саласындағы Нобель сыйлығы соңғы 55 жылдың ішінде алғаш рет әйелге бұйырды, деп жазады немістің Шпигель басылымы. Осы сала бойынша биылғы сыйлықты үш ғалым еленді. Олар америкалық Артур Эшкин, француз Жерар Мору мен лазерлік технология саласында тың жаңалық ашқан канадалық Донна Стрикленд. Стрикленд осындай құрметке ие болған үшінші физика ел. 1985 жылдың желтоқсанында мамандандырылған Optics Communications басылымында оның алғашқы мақаласы жарық көрген еді. Стрикленд ол кезде 26 жаста болды. Кандидаттық диссертациясын қорғаған ол ультра қысқа лазерлік импульстардың жоғары қарқынын зерттеумен айналысты. Ғалымға арнайы сыйлық тағайындаған Нобель комитеті дәл осы мақалаға назар аударыпты. Арада 30 жыл өткен соң 2018 жылдың 2 қазанында ол Нобель сыйлығының физика саласындағы жүлдесіне лайық деп танылды. Стрикленд соңғы 25 жылдың ішінде бұл марапатты еленген алғашқы әйел. Жалпы Нобель сыйлығын осыған дейін 2 әйел ғалым алған екен, деп жазады Шпигель. Стриклендке дейін 1963 жылы атом ядросының құрылымы саласындағы еңбегі үшін Мария Гёпперт Майерге Нобель сыйлығы берілген еді. Одан 60 жыл бұрын радиоактивтілікті зерттеген Мария Кюридің жұлдызы жанды. Лазерлік технология майы өркениетінің қаншалықты ауқымды екенін анықтауға мүмкіндік берді, деп жазады Эль Паис. Осыдан 2 жыл бұрын мамандар Эль Петенедегі майылықтар жайлаған аймақты айналып ұшып шықты. Ұшақ бортында шалғайдағы нысандардан қажетті ақпаратты алып өңдейтін лидар жүйесі орнатылған екен. Бұл технология лазерді радар орнына қолданады. Құрылғы жолдаған жарық импульстері лазер сәулелерін шағылыстыру арқылы кескінді құрастырады. Бұл жолы нысанды 6 бұрыштан сканерлей алатын прибор қолданылды. Журналист Мигель Криадо былай деп жазады. Радардың көмегімен жүргізілген мұндай ауқымды зерттеу археология тарихында бұрын болмаған. Ені 50 сантиметр, ал биіктігі 20 сантиметрге жететін кез келген нысан экранға ілікті. Алынған 3D картаға 61480 нысан енгізілді, дейді майя мәдениетін зерттеуші маман Франциско Эстрада Белли. Осылайша майядағы Тикаль, Хольмуль немесе Ксультун секілді ірі қалалардың тұтас аудандары табылды. 100 шақырымға созылған тас жолдардың бойында 3 миллион текше метр су сиятын цистерналар қойылыпты. Сонымен қатар бірнеше шақырымды алып жатқан қорғаныс шебі, 100 арналар мен шағын елді мекендер табылған. Зерттеушілер бұл жазықтықты мекендегендердің саны 7-11 миллион адамнан асатынын айтып отыр.
Гендік инженерлер физалистың жаңа түрін ойлап шығарды. Таймс шолушысы Том Уиплдың жазуынша, орталық америкалық физалистың ірі жемістерге жататын ауыл шаруашылығы дақылына айналуы ықтимал. Қазіргі таңда бұл өсімдікті кең ауқымда өсіру мүмкін болмай отыр. Жабайы томат пен ауыл шаруашылығында қолданылар осы тұқымдас өсімдіктегі гендік ауытқушылықтарды зерттеген ғалымдар физалистегі өзгерістерді де байқап көрді. Олардың сөзінше коммерциялық мақсатта өсіруге жарамды өсімдік алыныпты. Деп жазған автор Nature Plants ғылыми журналындағы зерттеулерге арқа сүйеген. Қытай 1-ші қарашадан бастап 1585 өнімінің импортына баж салығын азайтады. Бұл сырттан әкелінетін тауарлардың 5-тен 1 бөлігі. Бұл ақпаратты елдің мемлекеттік кеңесі жанындағы кедендік салықтар жөніндегі комитеті жариялады. Осылайша тоқыма бұйымдары, құрылыс материалдары, керамикалық және шыны бұйымдар, металл, электротехникалық жабдықтар мен шикізат тауарларының тарифі төмендетіледі. Кедендік салықтар орташа есеппен 10.5-8%-ға дейін азайтылады. Сырттан әкелінетін тауарларға тарифтерді біртіндеп төмендету туралы бұл БАО форумында Қытай төрағасы Ши Цзиньпин айтқан болатын. Бастама елдің реформалар мен ашықтық саясатының жаңа сатыға көшкен білдіреді. Үкіметтің мақсаты Қытай нарығына шығатын шетелдік компанияларға жеңілдік жасау және ішкі тұтынуды ынталандыру үшін импорт көлемін арттыру. Сарапшылардың айтуынша, Қытай өз нарығына сауда серіктестерінің көбірек келгенін қалап отыр. I think China is sending a very strong but very consistent signals to the whole world. Менің ойымша, Қытай дүниежүзіне өзінің ашықтық саясатын ұстанып отырған жария қылып, оны дамытуға ынталы екенін білдіріп жатыр. БАО форумында төраға Си Цзиньпин әлемге осындай уәдесін берген болатын. Бұл дегеніміз Қытай өз міндеттемесін орындайды деген сөз. Біз әлемдік саудадағы климаттың құбылғанына қарамастан өз саясатымызды өзгертпейміз. Дегенмен тарифтер соғысының әсері де белгілі бола бастады. Мәселен, Қытай мен Америка Құрама Штаттарының арасындағы сауда балансындағы тапшылығы одан әрі артып отыр. Аждаха еліне ақштан әкелінетін азық-түліктің көлемі 9.5%-ға азайған. Жалпы америкалық экспорт 1.6%-ға түскен. Бұл мұхиттың ар жағынан келетін сояға Қытайдың тарифті көтеруінен болған. Нұрбек Бекен, Жансуй, хабар 24, Бейжіңнен. Корей Халық Демократиялық Республикасы, Оңтүстік Корея, АКШ көшбасшылары Ким Чен Ын, Мун Чжэ Ын және Дональд Трамп 2018 жылғы бейбітшілік бойынша Нобель сыйлығының лауреаты болуы мүмкін. Сондай-ақ бұл тізімде елінен қуылған Каталония басшысы Карлос Пучдемон да бар. Бұл туралы америкалық Тайм басылымы жазды. Беделді марапатты Біріккен Ұлттар Ұйымы босқындар істері басқармасының жоғарғы комиссары мен Рим папасы да алуы мүмкін деген болжам бар. Биылғы жылы бейбіт әлемді қолдау бойынша 331 үміткер ұсынылды. Оның 216 жеке тұлға болса, 115 түрлі ұйымдар. Өткен жылы жүлдені ядролық қаруды тыйым салу жөніндегі халықаралық кампания алған болатын. Европа лигасының К-тобында Астана футбол клубы екінші турдан кейін көш бастады. Олардың еншісінде 4 ұпай бар. Елордалықтар кеше Францияның Ренін қабылдап 2-0 есебімен жеңіске жетті. Алаң иелерінің сапынан Бактиер Зейнуддинов пен Марин Томасов гол соқты. Осы топтағы Яблонец және Киевтің Динамосы арасындағы матч 2-2 есебімен тең аяқталды. Ойын соңындағы баспасөз мәслихатында сөз алған бапкерлердің көңіл-күйлері әртүрлі болғаны белгілі. Бабаянның езуінен күлкі төгілді. Сабри Лямуши қабағынан қар жауды. Жеңіске жеткен команда жаттықтырушысының сөзді бірден алғыс айтудан бастады. Жігіттерге дән ризамын, барын салды, ешкім аянып қалған жоқ, нәтижесін көріп отырсыздар. Рас, матч соңына таман ойыншыларым шаршап қалды. Ол түсінікті ғой, Қазақстан біріншілігінде мұндай деңгейлі ойын аз. Бізде бір кемшілік бар, себебін тапқан кезде жағдай түзеледі. Қазір жолдың алыстығын желеу етуге болады. Мүмкіндіктерді мүлт жібердік. Пас асыруда да қателіктер кетті. Астана келесі кезеңге жақын тұр, біздер де үміттіміз. Көлік үлкендердің ойыншы деген сөз жиі айтылады. Париж автосалонына осына тағы бір дәлел дегендей. Франция астанасында ашылған әйгілі көрмеде Лего компаниясы құрамалы ойыншықтар бөлшектерінен жасалған Bugatti Chiron суперкарын көрсетті. Ерекше көліктің фары, рөлі
орындығы тіпті қозғалтқышы сияқты барлық көлігі ойыншықтардан құрастылған. Тек көліктің дөңгелегі ғана шын Бугаттидікі. Дегенмен Лего суперкары сағатына 30 шақырым жылдамдықпен қозғалады. Ойыншық көлікті құрастыруға осы адам тер төгіп 1,5 тонна бөлшек жұмсалған. Осы және өзге де жаңа көліктерді әйгілі Париж автосалонынан тамашалуға болады. Автокөрме қазанның 14-не дейін жалғасады. Қараусыз қалған кит 28 сағатқа созылған құтқару операциясынан соң теңізге жіберілді. Осынан бірнеше күн бұрын Мунда Марина үйімына хабарлама келіп түсті. Онда Мардель Тю жағажайында сүтқоректінің жағаға шығып қалғаны айтылады. Сонымен үйімнің 30 адамы 2 күн бойы китті теңізге жібермекші болған. Соңында көтергіш кранның көмегімен бұл мақсаттарына жетті. Осылайша 2 күннен соң сүтқоректі теңізге қайта оралды. Естеріңізге салайық, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына арналған жыл сайынғы жолдауын бүгін жариялайды. Ақпарат Ақорданың ресми сайтында хабарланды. Жолдау еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуының өзекті мәселелеріне және қазақстандықтардың әл-ауқатын одан әрі арттыру міндеттеріне арналады. Хабар 24 арнасы шараны тікелей эфирде таратады. Басталуы Астана уақыты бойынша сағат 11:00-де. Әзірге айтарымыз осы, бірнеше минуттан кейін эфирге орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы шығатын болады. Арнамыздан алыстамаңыздар.